Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hurmatli jamaat, inshaalloh bugungi hadis ardaqti paygamber sallallahu alayhi wa sallam sahabalarga aytib bergen bu imam Muslimden rivayet etilgen hadiste ardaqti paygamber sallallahu alayhi wa sallam İbn Mas'ud, Abu Mas'ud al-Badri degen sahaba jetkizet osu hadiste. Ardaqti paygamber sallallahu alayhi wa sallam bulay deydi. Husiba rajulun mimman kana qablakum. Sendirden burungu bolgan dardan, yani sendirden burungu bolgan kavumdardan bir adamdan Allah Ta'ala tolıq esep aldı deydi. Fəlem yujad lahu min al-khayri şey'un. Yani o adamda jaqsılıqtan eş nərse bolmadı deydi. Yani eş qanday jaqsılıq jasamağan adamdan Allah Ta'ala esep alğan eken. İlla annahu kana yukhalitun nas. Tek ol adamlar men aralasatın da deydi. Yani qalay aralasatın şarıqta aytadı. Adamlar men sauda sattık. Yani kizmetkerleri bar, jumıskerleri bar. Biruge men sauda jasayt. Sol sauda biruden satıp alat, sauda jasayt degen siyaqtı. Ve kana musiran, yani özü bay adam bolat, janaq adam. Ve kana ya'muru gilmanahu ay yatajawazu anil mu'sir. Yani ol özünün adamlarına, yani kizmetçilerine, jastarga bılay dep ösiyet ететін дейді. Қиналғандарға, жарлыларға қарасып жүріңдер, оларға көмектесіңдер, оларға мейірімді болыңдар деген сияқты жарлыларға сонда жақсылық жасаңдар деп сол насихатын тоқтатпайтында дейді. Жаңағы бай адам ешқандай жақсылық жасамаған, тек қана бар айтатыны қиналғанға, қарызға батқандар мысалы. Мұсир дейді, қарызға батып қиналғандарға соларға қарайласыңдар, соларға мейірімді болыңдар, соларға жеңілдік жасаңдар, соларды кешіріңдер деп айтатында дейді. Қал Алла, сол кезде Алла Тағала айтты дейді. Нахну ахаққу бидалика минху дейді. Мұндай мейірімділік танытуға біз лайықпыз. Тәжауазу анху, оны кешіріп жеріңдер деп айтты дейді Алла Тағала. Яғни қисса осымен тамам далады, бітеді. Яғни бұл хадистің жалпы Муслимнен риуаят етілгендігін айттық. Пайғамбарымызға дейінгі заманда болған бір бай адам ешқандай жақсылық қылмаған адам деп Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям көрсетіп отыр. Тек қана бар айтып жүретін бір сөзі бар екен. Қиналғандарға көмектесіңдер, жарлыларға, кедейлерге, оларға қарыз берсеңдер, соны жеңілдетіңдер, тіпті кешіріп жеріңдер деген сөзді көп айтады екен. Яғни Алла Тағала қияметте одан есеп алған кезде бұндай мейірімділікке біз лайықтымыз, Алла Тағала мен лайықтымын деп бұны кешіріп жеріңдер деп Алла Тағала кешірген екен дейді ардақты пайғамбарымыз. Яғни сол амал үшін ол адам тозақтан құтылып жәннаттық болған екен. Енді бұл хадистің негізгі желісіне тоқталатын болсақ, сөздің басында ардақты пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям есеп алды дейді. Хусиба деп өткен шақта айтып отыр хадисте. Яғни бір адамнан есеп алды деген сөз бұл өткен шақта, өтіп кеткен шақта. Бірақ бұл оқиға әлі болған жоқ. Яғни қияметтегі есеп алу ол болашақта болатын нәрсе. Неге өткен шақта айтып отыр? Шарықта ғұламалар айтады. Яғни қияметтің болуы, қияметте адам амалынан есеп алуы анық ақиқат екен. Яғни міндетті түрде әр адам Алла Тағаланың алдына барады, Алла амалы үшін есеп алынады. Соның ақиқат анық міндетті түрде болатындығы әркім жеке-жеке Алла Тағаланың алдына келеді және соны Алла Тағала пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осы жерде өзінің сөзімен нақтылап, анықтап баяндап отырғаны өткен шақта айтудың себебі нақты болатындығы ақиқат екендігін көрсетіп отыр дейді. Және бұл қисса өткен заманда болған болса да бұл қиссадан алатын тәлім, бұл қиссаның күші бұл бүгінгі күнге де қатысты екен.
Егер қандай да бір адам сондай насихатты, сондай сөзді, жақсы сөзді жарыларға көмектесу, оларға қарыз беріп, оларға жеңілдік таныту ісіне, ісі туралы басқаларға насихаттап отыратын болса, ол адам да осындай Алла Тағаланың кешіріміне лайықты болуы әбде мүмкін екендігін хадистегі мәтін біздерге түсіндіріп отыр. Және бұл хадистен алынатын тағы да бір тәлім, бұл жерде ешқандай жақсылық қылмаған адам деп келтірген мәтінде. Сонда ғұламалар айтады, иманнан басқа дейді. Яғни ол бай адамның жүрегінде иман болған, бірақ жақсылық амал жасамаған дейді. Қараңыздар. Өйткені иманы болмаған адам қанша жақсылық жасаса да, одан еш уақытта қабыл етілмейді. Сонда ол мұсылман, Аллаға иман келтірген адам екен, бірақ жақсы амал жасамаған. Қараңыздар. Сондықтан да иман болмай, ол жарылқауға еш уақытта адам түспейді екен. Сондықтан да осы жерде иманның негізгі күш екендігі Алла Тағаланың кешіріміне ілігетін, ол да осы жерде баяндалып отыр. Және бұл хадисте Алла Тағаланың мейірімділіктің нағыз иесі екендігін баяндап отыр. Яғни мейірімді болуға біз лайықтымыз деп Алла Тағала айтып отыр. Жалпы басқа да өткендегі сабақтарымызда айттық қой, Алла Тағала мейірімділікті 100 бөлікке бөлген болатын болса, соның 99-ын өзін алып, біреуін ғана жер әлемге бөлген. Сонда мысалы жылқы құлыны аяғының астында қалса, аяғын биесі қолын аяғын көтеретін болса, баспаймын деп. Жаңағы жылқының құлынына деген мейірімділігі сол мейірімділіктердің бір бөлігі ғана дейді. Мысалы құстың балапанын шырылдап қорғауы, ананың баласы үшін, ата-ананың баласы үшін жаңағы шырылдауы, осының барлығы табиғатта қандай да бір қоғамда болып жатқан бір-біріне деген мейірімділік болатын болса, сол бір бөліктің жаңағы ұшығаны екендігін осы жерде көрсек болады. Алла Тағала Архамур Рахимин дейді. Алла Тағала мейірімдердің мейірімдісі дейді. Жаңағы адам адамдарға сондай мейірімділік танытыңдар деген сөз үшін Алла Тағала мен лайықтымын мейірімді болуға деп өзінің мейірімін ол адамға төгіп жібергендігін көрсетіп отыр. Сондықтан да Алла Тағала мейірімділердің мейірімдісі екендігін біз ұмытпауымыз керек екен. Және бұл хадистен, бұл қиссадан қарыз берудің хайырлысы екендігін көрсек болады. Және осы қисса жаңағы көрсетіп отыр. Және қиссада ықыласпен істелген аз жақсылық көп жамандықты жояды екендігі көрініп отыр. Яғни сол сөзді адамдарға, жарлыларға, кедейлерге, мұқтаждарға қарайласыңдар деген, соларға аяушылық танытыңдар деген сөздің астарын ол кісі ықыласпен айтқан екен. Сол ықыласпен айту себепті Алла Тағала оның сол сөзінен шыққан насихатын, Алла Тағала басқаларға беріп жатқан насихатын бағалап, оны мейірімділігін алып, оны кешіріп жібергендігін баяндайды. Және бұл хадисте қарым-қатынастың хайырлы іс екендігін баяндап отыр. Яғни ол адамдармен байланыс жасайтын, адамдармен қарым-қатынас жасайтын деп Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осы қарым-қатынасқа байланысты көптеген хадисінде сондай мүмин адамдармен қарым-қатынас жасап, олардың зияндарына сабыр еткен адамдармен қарым-қатынас жасамай, олардың зияндарына сабыр етпеген мүминнен хайырлы деген. Яғни Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям мұсылманның қоғаммен араласуын, бір-бірімен араласуын осы жерде үндегендігін байқасақ болады. Енді жалпы бұл қарызға негізгі мәселе осы қарыз беру, қарыз алуға байланысты осы жерде баяндалып отыр. Негізгі хадистің қиссаның желісі. Жалпы мұсылман адам қарыз беруші адамға байланысты бірнеше мәселелер бар. Оның артықшылығы жөніндегі айтылған Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның хадистері көп. Соның ішінде қарыз берушісі адам аршының көлеңкесінде болады дейді. Ардақты пайғамбарымыз айтады,
men anzara mu'siran ev vada'a anhu adallahu Allahu fi zillihi dedi. Kimde kim qiynalganga qarz berip oğan jeñildik tanıtatın bolsa, nemese onu keşirip jergen bolatın bolsa, Allah Ta'ala onu kölünkösine alat deydi. Yani arşının kölünkösine alat deydi. Ütkene qarz ol sonday muhtaj bolgan adam qarz suraytın bolat misalı. Sonduktan da soğan jardimdesu hayırlısı ekendigin Allah Ta'ala osı Paygamber sallallahu aleyhi ve sellem osı hadiste bayanda otur. Tağı bir hadiste ardaqta paygambarımız aytadı. Men sarrahu ayyunciyahu Allahu min karbi yawmil qiyamati fel yunaffis an mu'sirin au yada anhu dedi. Kimde kimde tozaqtın jalına yani kıyamettegi kıyındıktan kutulğusu keletin bolsa, sol kuandırgan bolatın bolsa, kıynalganga vaqt bersin deydi. Yani qarz alushiga vaqt bersin deydi. Nemese onu keşirsin deydi. Bul amal endeşe kıyamette adamdar kıynalgan kezde adamga jeñildik beretin, adamdı kuandıratın sonday bir ülken sekendigin ardaqtı Paygamber sallallahu aleyhi ve sellem bayandap otur. Jäne bul qarz bergen adam deydi Paygamber sallallahu aleyhi ve sellem mınanday bir hadisti keltiret. Men anzara mu'siran aw wada'a lahu waqahu Allahu min fayhi jahannam deydi. Kimde kim qiynalganga waqt berip onu sozgan bolatın bolsa, nemese onu keşirgen bolsa qarzdagı meseleni, Allah Ta'ala onu jahannamnın jalındagan otunan saqtaydı deydi. İbn Abbas'tan rivayet etken ardaqtı Paygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisinde. Және Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ондай адамдарға дұға қылған екен. Рахималлаху раджулан самхан иза баа ва иза штара ва иза қтада дейді. Ардақты пайғамбарымыз айтады, Алла Тағала сондай бір жеңіл болған адамды мейіріміне алсын дейді. Ол қарыз берсе жеңіл жасаған, сатып алса жеңілдік қылған және сатса жеңілдік қылған дейді. Сондай адамды Алла Тағала мейіріміне алсын деп Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям дұға қылған екен. Енді ардақты Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бұл тақырыпта көптеген хадистері бар. Яғни қиналғанға жәрдемдесу, қиналғанның жанында болу, оның қиындығынан кетірсе Алла Тағала оған қиналған кезде жәрдемші болатындығы жөнінде айтылған хадистері өте көп. Және бірақ ғұламалар айтады, адам қарызды алған кезде дейді, қарызды алған кезде өте нақты керек болған жағдайда алу керек дейді. Яғни бір нәрсені толықтырайын немесе қосымша оған сондай бір мұқтаждық тумаса, қарызды алмаған абзал екендігі жөнінде көптеген хадистер бар. Қарыз қашан алынады? Сондай бір адам мұқтаждықтың тығырығына тірелген кезде ғана қарыз сұрау жөнді дұрыс болады. Ал егер де ондай болмаса, қосымша болмайтын нәрсеге немесе жаңағы одан сайын бір өзінде бар мұқтаждығын өтеп тұрған нәрсе бар, бірақ одан да көбіне қол жеткізейін деген ниетпен алатын болса, ол дұрыс емес екен. Ардақты Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бұндай бір хадисті келтіреді. Мен ахаза амвалан наси юриду адаха аддаллаху анху дейді. Және қарыз алушының да ниеті қайтарам деген ниет болу керек екендігін Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадистерінде келтірген. Кімде кім дейді, адамдардан сондай бір дүние алған болатын болса дейді. Және сол дүниені, сол қарызды берем деген ниетпен алатын болса, Алла Тағала оған жәрдем береді дейді. Қараңыздар. Ал басқа ниетпен алатын болса, оған Алладан жәрдем болмайды. Сондықтан да бұл істе де мұсылман өте маңыздылық беру керек. Және ардақты Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Яғфиру лиш-шахиди кулла шайин илля ад-дайн" дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның мынандай бір сөзі бар. Шахидтің бүкіл күнәсі кешіріледі дейді, тек қарыздан басқасы дейді. Қараңыздар. Егер адамдардың хақысын алып, қарызын бермей кеткен болатын болса, шахидтік деген мысалы Алланың жолында дүние салу болатын болса, соның өзінің бүкіл күнәсі кешірілгенмен бірудің хақысы қарыз болып есептеледі. Соны қайтармай кеткен болса, ол кешірілмейді екен.
қараңыздар. Және ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам қандай да бір жаназаға барған болатын болса, соның ахуалы туралы сұрайтын болған. Егер қарзы болатын болса, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өзі жаназа шығармайтын болған екен. Қараңыздар. Сондықтан да бұл істің маңыздылығы қарыз біреудің хақысы екендігін мұсылман ұмытпауы тиіс екен. Және жалпы пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның бұл тақырыпта айтқан хадистері өте көп және бірде Абу Умама деген сахаба пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам мешітке кірген кезде мешітте көңілі түскен күйде отыр дейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жаңағы сахабадан сұраған екен: "Ей Абу Умама, неге сенің көңілің түсіп отыр?" дейді. Сонда хумумун ва дуюнун дейді. Жаңағы мынау уайым басып кетті, қарыз басып кетті деген екен жаңағы сахаба. Сонда ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам, "Мен саған бір жолды көрсетейін" дейді. Яғни бір дұға үйретейін. Егер таңертең және кешке сол дұғаны оқитын болсаң, Алла Тағала сенің уайымды кетіреді, сенің қарызыңды өтеуге жәрдем береді дейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам, "Аллахумма инни аузу бика миналь хамми валь хазан." Ей Алла Тағала, мен уайымнан, көңілімнің түсуінен өзіңе сыйынамын. Хамми вал хазан ва аузу бика миналь аджзи валь касал. Және әлсіздіктен, еріншектіктен өзіңе сыйынамын. Аджзи валь касал ва аузу бика миналь джубни валь бухл. Және қорқақтықтан, сараңдықтан өзіңе сыйынамын. Ва аузу бика мин ғалабати дайни ва қахри риджал. Және қарыздың басып кетуінен, адамдардың қаһарынан өзіңе сыйынамын деген сөзді таңертең кешке осы дұғаны айтып жүр деп пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтқан екен Абу Умамаға. Сонда осы хадисте Абу Умама айтады: "Мен таңертең кешке осы дұғаны айтып жүрдім" дейді. "Алла Тағала менің уайымымды кетірді және қарызымды да кетірді" дейді. Алла Тағала иншалла қарызға батып кетуден Алла Тағала сақтасын. Біреуден қарыз алатын болсақ, соны беруге, тездетіп беруге тырысуды Алла Тағала нәсіп етсін. Әл-муслим аля шурутихи дейді. Мұсылман өзінің шартында, уәдесінде тұрады дейді. Сондықтан да Алла бұл мұсылмандықтың бір үлкен амалдарының бірі болып табылады. Ал егер де біреуге қарыз бергендер болатын болса, оларға жеңілдік таныту ол жәннатқа апаратын жол екендігі. Шама келгенше созып, қиналғанға уақыт берудің өзі үлкен сауап екені, оны Алла Тағаланың кешірімімен аяқталатындығын осы жерде байқасақ болады. Алла Тағала өзінің мейірімін алып, басымызды жақсылықта, амандықта қосылуын нәсіп етсін. Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илайк, бирахматика ар рахман. Аллаху акбар.